Сыр төрінде жоғары оқу орындарының студенттер арасында республикалық жас ақындар айтысы болды. Жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған аламанда өз өңірінде танылып жүрген озық ойлы өткір тілді студенттер бақсынады. Жамбыл жырдың толассыз бұлағы тозбайтын асыл қазынасы өшпес өнегесі. Жыр алыбының құрметіне арналған аламан үш айналымнан тұрды. 14 қатысушы сол сәтте жеребе арқылы жұптастырылып отырды. Сондықтан да айтыскерлердің тапқырлығымен суырып салмалығы айрықша аңғарылды. Жас ақындар тұғырлы тәуелсіздігімізді жырлап, жамбыл туралы кестелі өлең шумақтарымен өнер сүйер қауымды серпілтті. Жырма егін жүрегіне сыйдырғаны ұтқыр тіркес, орамды ой, қағытпа қалжыңдарымен сөз қағыстырып артынша төз қағыстырып жатты. Эй, қыздар менен екі рет айтыстың ғой, орының жоқ екен ғой, бос қаладын, екеуіне қырындап кеттің жаңе. Бірақта екеуінен сасқан ақын, эй, сақынада сүйем-сүйем деп айтып алып, айтыстан соң тұрын тұра қайғашқан ақын. Қыздарға сүйем-күйем деп айттың деп, намысыма тиіп отыр мынау менің. Айтыстан соң тым тыра қай қаштың дейді, қашқан болса мына сені мен шығармедім. Тартысты қызық әрі терең мазмұнды айтыс қыз бен жігіт арасында өрбіді. Ау, алтын ай, неге сонша аспандайсың, аспандайсың және де сасқандайсың. Қызылорданың жігітін іздеп келіп, ал енді Бек Сұлтаннан қашқандайсың. Алашқа ана болған сыр елінде, уайымдама алтыным, аш қалмайсың, аш қалмайсың. Ярас қызылордалық жігіт керек, айналған өлеңіне ақындардың. Бірақ дәл сен сияқты деп айтпап ем, осылай айтар ойға жақындарымын. Сай жігіт болам десең талғамымда, сырды өткен бабаларға жақын болғын. Нартайдай елін сүйген ақын болғын, ер жүрек жан қожадай батыр болғын. Алтынай мен орынбасардың айтысында бұрымдының асығы алшысынан түсті. Алматылық жас ақын Алтынай Қанапия Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің екінші курс студенті бас жүлдені қанжығалады. Еленгеннен кейін өте керемет сезімде тұрмын, әрі толқып та тұрмын, өзім оны күтпегенде едім. Бүгін бабымда келісіп осы бас жүлдеге орын теуіппін. Кеп тұрмыз сөз қыранын самғатуға, халыққа жақсы өлең арнатуға. Қызылорда еліне мың рахмет, сіздерден қонақжай ел бар ма сірә? Сыр елі бас жүлдені беріп жер деп мақтанып айтып барым Алматыға. Алтай мен Атыраудың ортасынан арқалы ақындар қомданып, домыраларымен келіп, сыр елін шаттыққа бөлендіріп, сыр бойының шырайлы жерлерін көріп, танысып, демалып, сырдың арнасына барып, шабыттарын шақырып, бүгін үлкен кәдімгі сол шабытпен дүбірлеген айтысқа қатысты. Жүлделі бірінші орынды сырдың жас ақыны Жамбыл Бақтыәлі жеңіп алды. Қазылар алқасының шешімімен екінші орын Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті Ұларбек Жеңісбек пен Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің студенті Бексұлтан Орынбасаровқа бұйырды. Бұдан бөлек Бексұлтан халықаралық айтысқа жолдама жеңіп алды. Яғни келер жылдың ақпан айында Алматы қаласында өтетін «Менің пірім Сүйінбай» атты халықаралық додада сыр елінің намысын қорғайтын болады. Бексұлтан Ақылбекұлына сонымен қатар Әділқазылар алқасының шешімімен сыр елінің намысын қорғау үшін халықаралық айтысқа арнайы жолдама беріліп жатыр. Оқу орнының намысын қорғап, осы сыр елінің намысын қорғап айтысқа қатысқан жайым бар. Енді айтыста көңіл күйім өте керемет. Қазылардың шешімімен екінші орынды қанжығаладым. Үш кезек үш айналым айтыс болды. Енді ақындардың барлығы бірінен бір өткен, жүйрікте де жүйрік бар, қазанады бір бөлек дегендей, барлығы да аузымен құс деген мықты ақындар. Бекетов атындағы Қарағанды университетінің төртінші курс студенті Еркеғали Бекболат пен Павлодар педагогикалық университетінің бірінші курс студенті Мизан Жұмали үшінші орынды теңдей бөлісті. Альмира Оразбай, Талғат Алменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.